Армысыздар, құрметті көрермендер. Меже орталығы сіздермен тағы да бүгін оразаның 4-ші күні кездесіп отырғанына қуаныштымыз. Менің есімім Роман Бұрқаш, осы Меже орталығында редактор болып қызмет атқарам. Ал енді арамыз сәл қатарымыз көбейгенше шамалы күте тұрайық, содан кейін негізгі тақырыпқа көшеміз. Баршаларыңызға тұтқан оразаларыңыз қабыл болсын. Рамазан айы құтты берекелі болсын. Бүгінгі біздің тақырыбымыз 4-ші сахаба, Рамазанның 4-ші күні. Әбу Аюб әл-Ансари деген сахаба жайлы өтетін боламыз. Өмірбаянын, басқа да ол жайлы деректерді сіздермен бірге талқылайтын боламыз. Құрметті көрермендер, сәл күте тұрсақ арамыз сәл көбейсін. Негізгі кіретін адамдар тағы бар шығар. 1-2 минут күткеннен кейін тақырыбымызды бастаймыз. Уағалейкум ассалам. Бауырымыз ассаламағалейкум деп жазып жіберіпті. Құрметті көрермендер, жайлап тақырыбымызды бастай берейік. Неге Рамазан айында сахабалардың өмірбаянын өтіп жатырмыз деген сұраққа келетін болсақ, енді бәріңіз анық білесіздер, сахабалардың өмірбаяны үлгі өнегеге толы, біздің әрқайсымыздың қазір өмірімізге керекті мағлұматтардың барлығы бар осы сахабалардың өмірінде. Сондықтан сахабалардың өмірін 30 күннің ішінде қысқаша шолу ретінде өтуге бел байладық. Ал енді сахабалар жайлы кішігірім айта кетейік. Сахабалар жайлы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам: менің сахабаларымның әрқайсысы бір жұлдыз іспетті. Қараңғыда бір адам жол табу үшін сол жұлдыздарға қарап жол табатыны секілді, өмірде де әрбір адам осы бір сахабаның ізіне еретін болса, ол ешқашан адаспайды. Менің сахабаларым олар жарқыраған жұлдыздар деп айтқан болатын. Сондықтан біздің әрбір сахабаның өмірі шынында өнегеге, ғибратқа толы. Бүгінгі біздің жазып қосаңыз да қойыпты, бір қай сахаба екенін, қай жерге жазатын жерде. Ал енді бастай берейік, құрметті көрермендер. Бүгінгі өтетін сахабамыздың есімі Әбу Аюб әл-Ансари деген сахаба. Мәдинада туып өскен, пайғамбарымызға Меккеге келіп өзі арнайы мұсылман екенін жариялаған, және пайғамбарымызды Мәдинада пайғамбарымызды өзінің үйінде қонақ еткен сахаба. Жасы ең көп жасаған сахабалардың бірі болып есептеледі. Әбу Бәкір, Омар, Осман, Әли, Мағауия, Язид сынды халифалардың кезінде де өмір сүріп, олардың да исламға қосқан үлестерінде де
осы Абу Аюб Әл-Ансари деген сахаба көмектескен, соларға жәрдемдескен сахабалар болып есептеледі. Ал енді сахабаларға, осы сахабаның өмірбаянына кіріспестен бұрын мен бір имам Раббанидың сахабалар жайлы айтқан бір сөзіне тоқталғым келеді. Біріншіден, сахабалардың деңгейін, дәрежелерін өздеріңіз жақсы білесіздер. Бәдір соғысына қатысқан сахабалар, кейіннен мұсылман болған сахабалар, пайғамбарымыздың қасында көп бола алмаған сахабалар деген секілді өздерінің бір дереже деңгейлері болады. Дегенмен имам Раббани айтады, ең кішкентай дәрежедегі сахабаны алып қарап салыстырсаңыз дейді, ең төменгі дәрежеде, мысалға Уахши деген сахабаны айтады, көбінесе дәрежесі ең төмен сахабалардың бірі болған деп. Осы ең дәрежесі төмен сахабаның өмірін алып дейді, табиғиндардың ең дәрежесі жоғарысын алып салыстырған кезде дейді, ана дәрежесі ең төмен сахабаның шауып келгендегі атының аузындағы табиғиндар, басқа да адамзаттың басқа да ең мықтылары осы дәрежесі ең төмен Уахши деген сахабалардың астындағы атының көбігіне де татымайды деп айтқан. Түсіндіңіз ба? Сахабалардың дәрежесін имам Раббани осылай көрсеткен. Сондықтан сахабалардың өмірбаянын оқыған, білген бәрімізге де пайдалы. Енді негізгі тақырыпқа көшейік. Абу Аюб Әл-Ансари деген сахаба. Абу Аюб Әл-Ансари шын есімі Халид ол кісінің, бірақ ол кездегі арабтардың салт дәстүрінде өздерінің балаларының атымен аталатын болған, құрмет ретінде. Анасына Умму Аюб болатын болса, Аюб деген балалардың құрметіне, әкелеріне Абу Аюб деп. Осы Халид сахабамыздың аты негізі өзге замандастары Абу Аюб деп атап кеткен. Әл-Ансари деп аталатын себебі Мәдинада пайғамбарымызды және өзге мұхажир, Меккеден келген сахабаларды қарсы алғандығы үшін, соларға көмектескені үшін Әл-Ансари, яғни мұхажирлерге көмектескен құрметті сахабалар деген лақабатқа ие болған. Бұл кісі Мәдина қаласындағы, көне Ясриб қаласындағы Хазраж деген рудың өкілі. Мәдинада, білесіздер, өздеріңіз қажылыққа барып келгендеріңіз болса, араларыңызда өзі Мәдина халқы әлі күнге дейін, сонау пайғамбарымызға дейін де, пайғамбарымыздан кейін де, күні бүгінге дейін Мәдина қаласының тұрғындары құрма бағын өсірумен айналысады. Құрма бағын. Абу Аюб Әл-Ансариді негізгі кәсібі осы бірнеше құрма бақтары болған. Сол құрма бағын өсіріп, бағып, қағып, сол құрма сатумен айналысатын сахабалар болған. Пайғамбарымыз пайғамбарлығының саллаллаху алейхи уассалам 10-шы жылдары жан-жаққа өзінің сахабаларын жібере бастайды, осы ислам дінімен таныстыру үшін. Ең бірінші пайғамбарымыз Мәдина, ол кезде Ясриб деп аталады. Ясриб деген қалаға өзінің Мусхаб ибн Умейр деген сахабасын жібереді. Бір ғана сахаба, ойлаңыз, бір қалаға бір ғана сахабасын жіберетін болған. Енді пайғамбарымыз неге бірнеше адам жібермеді деген кезде мынандай бір нәрсе бар. Пайғамбарымыздың әрбір сахабалары бір қаланы мұсылман қылып жіберетіндей білімді, сондай ықыласты болғандықтан, Ясриб секілді үлкен экономикалық, мәдени бір орталыққа, ол қалада еврейлерде өмір сүрген, ол қалада христиандарда өмір сүрген, және Ясриб қаласында Аус пен Азраж деген секілді бір-бірімен ғасырлар бойы соғысып келе жатқан арабтың басқа тайпалары да өмір сүрген. Енді осы тайпадағы адамдарға ислам дінін таныстыру үшін пайғамбарымыз бір ғана сахабасын жіберген. Мусхаб ибн Умейр Мәдинаға кеткеннен кейін, бір жылдан кейін 40 шақты мұсылманды, мәдиналық мұсылманды пайғамбарымызға Ақаба деген жерге келіп, пайғамбарымызға мұсылман болғандықтарын жариялауға пайғамбарымызбен кездеседі.
Екінші жылы пайғамбарымызға тағы да бір топ мәдиналықтар осы Ақаба деген жерге келіп кездесу жасайды, және сол кездесуінде пайғамбарымызға мәдиналық мұсылмандар өздерінің мұсылман болғандығын және пайғамбарымызға өле-өлгенше адал, опалы болатындығын уәде етіп қол тапсырады, мұсылман болғандығын жариялайды. Осы Абу Аюб әл-Ансари деген сахаба екінші Ақаба кездесуінде пайғамбарымызбен ең алғаш танысады. Пайғамбарымызға келіп танысып, өзінің жаңағыдай мұсылман болғанын және бұдан кейін ешқандай жаңағыдай пұттарға табынбайтығын айтып, өле-өлгенше исламға, пайғамбарға адал болып өтетіндігін уәде береді. Сөйтіп, Ақабаның екінші Ақаба кездесуінде осы Абу Аюб әл-Ансари және бірнеше өздерімен бірге келген мәдиналық сахабалар пайғамбарымызға ұсыныс жасайды. Я Расулалла дейді, саллаллаху алейхи уассалам, егер де Меккеде қысылып жатсаңыз, Меккеде дұрыс жүре алмай қалған болсаңыз, Меккедегі мүшриктер сізге кедергі жасаған болса, онда біздің қаламызға, Ясриб қаласына көшіп келсеңіз болады, біз сізді жақсылап қарсы алып аламыз деп, осында пайғамбарымызға бір құлақ қағыс жасап кетеді. Арада бір жыл өтпей пайғамбарымыздың хижреті жүзеге асады. Пайғамбарлықтың 13-ші жылы осы пайғамбарымыз және өзге де Меккедегі сахабалар Мәдинаға қоныс аударады. Сол пайғамбарымыз Мәдинаға көшіп келген кезде осы Абу Аюб әл-Ансари бастаған сахабалар пайғамбарымызды және өзге мұсылмандардың бәрін қарсы алып алады. Енді бір қызық жері, пайғамбарымыз Мәдинаға көшіп барғаннан кейін бір меккелік сахабаны екінші мәдиналық бір сахабаға, яғни мұхажир мен ансарлардың біртіндеп бір-біріне бауыр қылғандығын. Неге? Өйткені Меккеден көшіп келген мұхажир сахабалар Мәдинаға келгесін, өздерін жаңағыдай ыңғайсыз сезінбесін, қашан өздері шаруаларын, кәсібін аяққа тұрғызып алып кетем дегенше, осы мәдиналық сахабалар қарасып жүрсін деп, бір-бір мұхажир сахабаларды мәдиналық сахабаларға бауыр етіп, жаңағыдай бір-біріңе бауырсыңдар деп жариялаған. Бұл жерде енді дос демеген пайғамбарымыз, сендер бір-біріңе доссыңдар, сендер бір-біріңе жаңағыдай жолдассыңдар деп айтпаған, бауырсыңдар. Туған бауыр бір-біріне қалай қараса, сендер де бір-бірлеріңе солай қарайсыңдар деген. Енді арабтарда туыстық қарым-қатынастарға өте қатты қарайтын болған. Егер бір кісіге бауыр болып бірін-бірі жариялайтын болса, олар кәдімгі бір анадан туған бауырлардай болып кететін болған. Қолындағы барын сонымен бір-бірімен жаңағыдай бөлісетін болған. Абу Аюб әл-Ансари деген сахабаны Мусхаб ибн Умейр деген жас сахабамен екеуін достастырады, екеуін бауырластырады пайғамбарымыз. Және мынандай бір қызық болады, Мәдина қаласына пайғамбарымыз көшіп келген кезде. Пайғамбарымыз Мәдина қаласына, саллаллаху алейхи уассалам, Әбу Бәкір сахаба досы екеуі көшіп келген кезде, барлық Мәдинадағы сахабалар пайғамбарымыздың жаңағы түйесінің мұрындығын өздерінің үйлеріне тартып, я Расулалла, біздің үйге қонақ бол, я пайғамбарым, біздің үйге қонақ бол деген сияқты ұсыныс жасап, сахабалардың арасында кішігірім бір талас болады. Пайғамбарымызды әрқайсысы өздерінің үйлеріне жатқызғысы келеді. Сол кезде пайғамбарымыз мынандай бір шешім қабылдайды. Мен ешқайсының көңілдеріңді жыққым келіп тұрған жоқ, ешқайсыларыңды өкпелеткім келіп тұрған жоқ. Біз әділ бір шешім болсын деп мынандай бір нәрсе жасайық дейді. Мен қазір мына түйемді бос қоя берем, осы түйем Мәдинадағы қай сахабаның үйіне жақын шөгетін болса, сол сахабаның үйіне мен қашан үйім, мешітім салынып болам дегенше, мен сол сахабаның үйінде қонақ болам, және сол түйемнің шөккен жеріне менің мешітім, үйім тұрғызылады деген сияқты бір ұсыныс жасайды. Осы кезде мынандай бір нәрсені айтқым келіп отыр. Біздің кезінде аталарымыз мынандай нәрсені айтатын. Бұрын қазақта мынандай бір салт болған екен. Құдай қонақ деген нәрсе бар ғой біздің қазақта, құдай қонақ. Яғни біреу ұзақ сапар шегетін болса, жолда
күн батып кетсе, іргеде тұрған бір ауылға барып, сол ауылда қонып, сол ауылда жаңа кез келген қазақтың үйіне қонақ болып кететін болған. Біздің қазақта мынандай бір салт дәстүр болған екен. Енді бір ауылда жаңағыдай бір кез келген адам бір ауылға құдай қонақ болған кезде міндетті түрде енді байдың үйіне барғысы келеді ғой. Байдың үйінде, барынша байдың үйінде ет жеп, жаңағыдай қымыз ішіп, түнеп шыққысы келеді. Енді бір ауылда бірнеше бай болғандықтан құдай қонақтардың бәрі тек сол байдың үйіне келе бермесін деп, қазақтарда осы пайғамбарымыздың кезінде Мәдинаға көшіп келгендегі жасаған салт дәстүрін жасаған екен. Мысалы, біздің қазақтар бір ауылға келген кезде үйді таңдамайтын болған. Не істейтін болған? Үйдің ауылдың іргесіне кірген кезде атының басын бос қоя беретін болған. Ана басы бос, жүгенсіз ат қай үйге барып тоқтайтын болса, ол үй мейлі кедей болсын, мейлі бай болсын, сол үйде міндетті түрде қонатын болған, сол үйге міндетті түрде жаңағыдай құдайы қонақ болатын болған. Былайша айтқанда, біздің ата-бабамыздың осы әдемі бір салт дәстүрі, енді біз кезінде дін оқыған кезде бұны байқадық. Былайша бір қазақтың бұрыннан келе жатқан салт дәстүрі сияқты болып көрінуі мүмкін, ал бірақ бұның астарын зерттеп қарайтын болсаңыз, пайғамбарымыздың жаңағы өмірбаянына келіп тіреледі. Біздің қазақ халқының бір күшті ерекшелігі осындай пайғамбарымыздың өмірінен, пайғамбарымыздың сирасынан ең нәзік, ең тонкий деген жаңа әдемі жерлерінің бәрін жаңағыдай өмірге қолданатын болған. Осындай біздің түркі халықтарының бір ерекшелігі осындай пайғамбарымызға сырт келбеттен көрі осындай іс-әрекетімен ұқсау деген нәрсе біздің қазақта өте қатты белең жаңағыдай бір күшті үрдіс болып қалыптасқан. Сөйтіп пайғамбарымыз Мәдина қаласына кіргеннен кейін, өзінің түйесін бос қоя бергеннен кейін, түйесі шамал жүргеннен кейін бір жерге барып шөгеді, және ол шөккен жері осы Абу Аюб әл-Ансари деген сахабаның үйі екен дейді. Енді бұлайынша мәдиналық сахабалардың ішінде ең жолы болған, пайғамбарымызды үйіне қонақ қылу мәртебесіне ие болған осы Абу Аюб әл-Ансари деген сахаба. Әрине қуанышында шек жоқ, қатты қуанып пайғамбарымызды саллаллаху алейхи уассалам үйіне қонақ қылады, үйіне кіргізеді. Енді ол кезде арабтардың үйі мынандай болатын. Бір араб бір үй салады, және бізде бар ғой жаңа еншісін беріп, үлкен баласының еншісін беріп шығарып жіберу деген, бөлек үйге бөлек шаңырақ қылу деген. Арабтарда көбінесе бір үй салады, егер ол үйдегі адам саны көбейіп бара жатса, үстінен тағы бір этаж қосып қояды. Сондай бір жаңағыдай дәстүрлер бар. Сонда Абу Аюб әл-Ансари былайынша айтқанда бір бақуатты, әл-ауқатты сахабалардың бірі болғандықтан оның үйі осы 2 қабатты болған екен дейді. Пайғамбарымызды алғаш үйіне көшіріп алып келген кезде пайғамбарымызды осы 2-ші этажына жатқызғысы келеді, 2-ші қабатына. Бірақ пайғамбарымыз айтады, саллаллаху алейхи уассалам, ей Абу Аюб дейді, менің білесің келім-кетім адамдарым өте көп, маған неше түрлі сұрақтарымен келетін адамдар да бар. Мына қалада, Мәдина қаласында менің келгенімді естіп қуанып, жаңағыдай мені көргісі келіп те келетін сахабалар бар. Сондықтан мен қайта-қайта, сен 1-ші этажда жатсаң, мен 2-ші этажда жатсам, мен қайта-қайта сол қонақтар жоғарыға алып шыға беріп сенің мазаңды алам. Одан да ең дұрысы сен 2-ші этажға жат, мен 1-ші этажға жатайын деген сияқты ұсыныс жасайды. Енді әрине Абу Аюб әл-Ансари қатты ыңғайсызданады. Мен 2-ші этажда жатсам, пайғамбарымыз 1-ші этажда жатса, мен құдды бір жоғарыдан келетін уахимен пайғамбарымыздың арасында өзімді кедергі болып сезінетін сияқтымын деген бір әдеп тұрғысынан бір ыңғайсыз жағдайға душар болады. Дегенмен пайғамбарымыздың қайта-қайта қоймағанынан кейін амал жоқ, 2-ші этажға жатуға тура келеді. Бірақ 2-ші этажға жатқан кезде де дауыстарын қатты шығармай, жаңағы бір оқиғада айтылады, жаңағы Абу Аюб әл-Ансаридің жұбайы сол 2-ші этажда жатқанда бір жерге су төгіп алыпты деп. Сол кезде жаңағы сира кітаптарында жазылады, Абу Аюб әл-Ансари жаңа су төгіліп кеткен кезде, ойбай мына 2-ші этаждағы төгілген су жаңа 1-ші этаждағы пайғамбарымыздың басына тамып кетпесін деп
қатты жаншыра жаңағы суды жерден тазалағандығы жайлы да неше түрлі деректер бар. Бұл пайғамбарымызды Абу Аюб Ансаридің қатты жақсы көргендігін білдіреді. Күндер өте береді, осылайша Абу Аюб Ансари пайғамбарымызды өзінің үйінде қонақ қылады. Сөйтіп пайғамбарымыз Абу Аюб Ансаридің отбасының бір мүшесі секілді, қашан өзінің мешіт салынып болам дегенше Абу Аюб Ансаридің үйінде тұрады. Бір деректерде айтылады 6 ай тұрды дейді, кейбір деректерде 5 ай тұрды дейді. Бұл пайғамбарымыз Абу Аюб Ансаридің үйінде барынша ұзағырақ тұрған. Енді бір адаммен қаншалықты бауыр басып кету үшін қанша уақыт керек болатын болса, осы Абу Аюб Ансари мен пайғамбарымыз сонша уақыт бір үйде тұрған. Енді бір назарларыңызды мынандай бір оқиғаға аударғым келіп отыр. Пайғамбарымыз бірінші этажда жаңағыдай қонақ болып, бірінші этажында тұрып жатқан кезде, ол кезде енді қазіргідей біздің коридор, дәліз деген сияқты нәрселер жоқ қой. Бірінші этажда үйіңіз бар, есігін ашсаңыз болды, уже көше көрінеді. Пайғамбарымыз осы Абу Аюб Ансаридің үйінде тұрған кезде бір күні есігінің жаңағыдай аузы сықырлаған бір дауыс естиді пайғамбарымыз. Сөйтіп бұл кім болды екен, түннің ортасында есіктің алдында жүргенде пайғамбарымыз есікті ашып қалса, жаңағыдай Абу Аюб Ансари өзінің жаңағы сауытын, дулығасын киген, жаңағыдай қамытын бәрін қолына алған, қылышы бар бір қолында, өзінің есігінің алдында бір қарауыл сияқты күзетіп отыр екен да. Сол кезде пайғамбарымыз сұрайды: Абу Аюб Ансари, өзіңнің үйің ғой, неге кірмейсің? Неге есіктің алдында бір жауынгердің киімін киіп алып отырсың деген кезде Абу Аюб Ансари былай деп жауап береді: Я Расулалла дейді, ей пайғамбарым, білесіз, Мәдина қаласында неше түрлі адамдар бар, сені жақсы көретін адамдармен қатар сені жек көріп, саған жаулық ойлап жүрген адамдар бар. Осы адамдар саған бір зиян тигізіп жібере ма деп қорқамын, сондықтан мен рұқсат етіңіз, әр түн сайын осы есіктің алдында отырып, сізді күзетейін деп айтады. Осындай бір қызық нәрсе, өзінің үйі ешқандай кірмейді, пайғамбарымызды күзетіп отырады. Сол кезде пайғамбарымыз осы Абу Аюб Ансари деген сахабасына қатты риза болған соншалықты қолын жайып былай деп дұға қылады: Я Алла тағала, Абу Аюб Ансари мені қорғап отыр, мені жауларымнан қорғап өзінің қамқорлығына алып, менің есігімді қарауылдап отыр. Я Алла тағала, күндердің күні Абу Аюб Ансаридің де басына бір қиын іс түскен кезде сен де өзіңнің қамқорлығыңа ал, сен де өзің мейіріміңмен Абу Аюб Ансаридің маған істеген жақсылығын өзіне қайтар деген дұға қылады. Мен енді осы жерде назарларыңызды аударғым келіп отыр. Осы дұғаны естеріңізде сақтап отырыңыздар. Дәрісіміздің соңында осы дұғаға қайтып айналып келеміз. Сөйтіп күндер өте береді, пайғамбарымыздың жаңа мешіті салынады, пайғамбарымыздың үйі салынады, пайғамбарымыз өзінің үйіне көшеді. Абу Аюб Ансариға көптен көп рахметін айтып. Бірақ осы 6 айдың ішінде пайғамбарымыз Абу Аюб Ансаридің отбасының бір мүшесі болып кеткен соншалықты, пайғамбарымыз үйінен көшіп кетсе де, Абу Аюб Ансари үйінде бір белгілі бір тамағының бір бөлігін пайғамбар келіп қалуы мүмкін, пайғамбар келіп қалса мен немді берем деген сияқты бір сезіммен үйінде міндетті түрде Абу Аюб Ансаридің асханасында міндетті түрде пайғамбарымыздың сыбағасы деген бір тамақ тұратын. Бір күні тамақ істесе, қандай тамақ істесе, балдарына бөліп береді. Сонымен қатар мынау пайғамбарымыздың сыбағасы, пайғамбарымыз біздің үйде тұрды, біздің үйдің бір мүшесі секілді, сондықтан ол болсын болмасын пайғамбардың сыбағасы біздің үйде тұруы керек. Кез келген уақытта осы сыбағасын алып кетуге пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи вассалам толық құқығы бар деп осындай бір салт қалыптастырады. Біз кезінде Түркияда оқыдық, сол кезде түріктердің әсіресе мынандай бір дәстүрлері бар. Әскерге кеткен балаларын немесе ұзақ сапарға кеткен үйіндегі бір отбасының бір мүшесі үйінен кетсе, кешкі тамаққа, түскі тамаққа жиналған кезде түріктер мынандай бір салт дәстүр қалыптастырған.
әскерге кеткен баласы әскерден келмесе де, бұрын әскерге кетем дегенше қай орында отырды, ол орынға ешкім отырмайды. Және оның жеген қасығы, оның жеген жаңағы табағы, тарелкасы сол орында тұрады. Жаңағы тамақ жеген кезде. Ол нені білдіреді? Баламыз әскерге кетсе де, оның орны біздің арамызда бар, оның орны осылайша біз құрмет көрсетеміз деген нәрсені шығарады. Бұл осы Абу Аюб Ансариден қалыптасқан бір дәстүр. Түрік халқы да жаңағыдай Абу Аюб Ансариден осы пайғамбарымызға жасаған нәрсесін әдемі дәстүр қылып өздерінің дәстүрлеріне жаңағыдай сіңіріп жіберген. Екінші оқиға мынандай бір оқиға болады. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям әрдайым Абу Аюб Ансариден үйіне, өзінің басқа үйі болса да, үнемі Абу Аюб Ансариден үйіне келіп, жаңағыдай дәмауыз деп кетіп тұратын болған. Бір күні жаңағы исламның бір қиын қыстау кезеңдерінде сахабалардың жерге асы азайып, жаңағы неше түрлі соғыстарды басынан кешірген уақыттарда, сондай бір күндердің күні пайғамбарымыз Абу Аюб Ансариден үйіне Омар мен Әбу Бәкір деген екі сүйікті сахабасын ертіп алып барады. Осы мәдиналық мұсылмандардың ішінде үйінде тамақ болса, осы Абу Аюб Ансариден үйінде тамақ болуы тиіс. Сондықтан бұл жолғы тамағымызды біз осы Абу Аюб Ансариден үйіне барып жейік дейді. Сол кезде Абу Аюб Ансари пайғамбарымызға және екі сүйікті сахабасына ертіп алып келген пайғамбарымызды көрген кезде Абу Аюб Ансари қатты қуанады. Сөйтіп алдарына, өзі жаңа әңгімеміздің басында айттық қой біз, Абу Аюб Ансари деген сахаба құрма бақтарын өсірумен айналысқан. Пайғамбарымызға және оның екі сүйікті сахабасына Абу Аюб Ансари үш түрлі құрманың үш түрін ұсынады. Жаңадан кепкен құрма, енді піскен құрма және кеуіп кеткен құрма. Осындай пайғамбарымыз үйіне қонақ болған кезде осында құрма ұсынады. Және пайғамбарымыз осыны жейін деп жатқан кезде Абу Аюб Ансари былай дейді: "Я Расулалла" дейді, осымен бір көрерменіміз жазып жіберді, бізде бар ғой сыбаға деген дейді. Осы салттың бәрі пайғамбарымыздан келген. Біз мысалға соғым сойған кезде де пәленшенің сыбағасы, түгеншенің сыбағасы деп алып қоямыз ғой. Осы Абу Аюб Ансариден келген нәрселер негізінде. Сөйтіп пайғамбарымыз келген кезде алдына үш түрлі құрма ұсынады. Сөйтіп пайғамбарымызға және сахабаларына айтады: "Я Расулалла" дейді, "осы құрмамен жүрек жалғай тұрыңыздар, сіздерге қазір сыртта ұлымыз екеуміз мал сойып жатырмыз" дейді. Құрбандық шалып жатырмыз дейді. Сол кезде пайғамбарымыз бүкіл тарихта қалатын бір алтын әріптермен жазылатын бір сөзді айтады. Осы экософияға байланысты, жаңағыдай экологияға байланысты бір керемет бір сөз айтады. "Ей Абу Аюб" дейді, "риза болып отырмын саған, маған арнап мал шалып жатыр екенсің, Алла ниетіңді қабыл алсын" дейді. "Бірақ есіңде болсын" дейді, "егер қонаққа арнап мал соятын болсаң, онда төлі бар, емізулі төлі бар малды союшы болма" дейді. Бұл бір жағынан енесіне қиянат, екіншіден сүтсіз қалып кететін болғасын төліне қиянат дейді. Соятын болсаң, төлі жоқ мал сой дейді. Төлі бар, күнде сүт еміп жүрген малды сойма дейді. Бұл да біздің қазақта бар нәрсе. Біздің кішкентай кезімізде аталарымыз, көкелеріміз жаңа мал сойған кезде ешқашан лағы бар ешкіні соймайтын. Қозысы бар, бұзауы бар сиырды, қойды соймайтын. Бұл да әдеп тұрғысынан осы пайғамбарымызға ұқсау деген нәрсе жатыр осы сөздердің астарында. Сөйтіп, пайғамбарымыз осы сахабалармен астың басына жиналған кезде жаңа ортаға асулы ет алып келеді. Сол кезде пайғамбарымыз мынандай нәрсені айтады. Тамақ жеп, жаңа ас қайырып болғаннан кейін пайғамбарымыз осы желінген тамақтарға қарап өзінің сахабаларына айтады: "Ей сахабаларым" дейді, "ей достарым, білесіңдер ме" дейді, "осы неше түрлі Алланың берген нығметінің дәмін таттық, бірақ естеріңде болсын, ақыретте біз осы жеген нығметтеріміз, пайдаланған нығметтерімізге ақыретте міндетті түрде есебін жақсылап береміз" деген бір даналыққа толы бір сөзін айтады. Бұл дастархан басында айтылған сөз. Енді бұл жерде қандай дәріс, қандай ғибрат шығаруға болады дейсіздер ғой.
Бұл жерден пайғамбарымыз дастархан басына отырған кезде, жалпы дастархан деген функцияны пайғамбарымыз тек қана тамақ жеу үшін қолданбаған. Дастарханның басы сонымен қатар ғибратты, тәрбиелік мәні бар сөздер айтылатын жер деп есептелетін. Пайғамбарымыздың сирасында саллаллаху алейхи уассалам пайғамбарымыздың және сахабаларымен бірге тамақ жеп отырғандағы, құрма жеп отырғандағы неше түрлі оқиғалары бар. Бұның бәрі пайғамбарымыз күнделікті біздің үш мезгіл тамақ жеп жүрген дастарханымызды пайғамбарымыз тек қана тамақ жейтін бір орынға, асхана сияқты бір буфет сияқты бір жер деп көрмеген. Пайғамбарымыз бұл дастарханды жаңағыдай тәрбиелік мәні бар сөздер айтылатын, отбасының барлық мүшесі жиналып, күшті бір уақыт өткізетін, рухани атмосферада уақыт өткізетін нәрсе деп те қабылдаған осы дастарханды. Сондықтан бұл жерден де тағы бір нәрсе шығады. Әрбір отбасы, қазір енді қалалық мәдениет, жаңағы біріміз үйде тамақ жеп жатсақ, біріміз жұмыста боламыз деген нәрсе бар ғой енді. Кем дегенде осы қалада тұратын адамдар, қазірде ғалымдарымыз айтады, кем дегенде бір рет болсын, бір мезгіл тамақта бүкіл отбасының мүшелері бір үйлерінде бір дастарханның басында жиналуы керек дейді. Жай күндері өзіңіздің балаңыздан жай уақытта бөлмесіне барып бірдеңелер сұрауыңыз мүмкін, бірдеңемен бөліскіңіз келуі мүмкін, бірақ олай барып айтқан нәрсенің де әсері болмауы мүмкін. Ал дастархан басында үлкендердің айтылған әңгімесінен балалардың түйетін нәрселері өте көп болады. Сондықтан дастархан басын біздің сахабалар және пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам тек қана тамақ жейтін жер емес, сонымен қатар жақсы әңгіме айтылатын жер деп қабылдаған. Ал енді қайтадан Абу Айюб Ансари сахабаға келетін болсақ, бұл кісі өте қонақжайлылығымен, пайғамбарымызға деген опалылығымен танымал болған, және бұл кісі жаңағы сауданы да жақсы жасайтын және өте білімді, көзі ашық, көкірегі ояу, өте зиялы сахабалардың бірі болған. Пайғамбарымыздың қасында жүріп, хадис жаттаумен қатар Құран жазумен де айналысқан деген деректері бар осы сахаба жайлы. Және пайғамбарымызға мұсылман болған күннен, пайғамбарымыз Мәдинаға көшіп келген күннен бастап, пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи уассалам өмірінің соңына дейін қандай соғыстарға қатысса, қандай жорықтарға қатысса, осының бәрінде де осы Абу Айюб Ансари қасында жүретін болған. Жауынгер болған, білімді Құран жазатын сахаба болған, хадис жаттайтын сахаба болған, және өзінің байлығымен өзге жағдайы жоқ мұсылмандарға көмектесетін бақуатты, әл-ауқатты сахабалардың бірі болған. Және соғыстарда, пайғамбарымыз қатысқан соғыстарда да пайғамбарымыздың демалып жатқан шатырының алдында өзінің найзасын, қылышын арқаланып, пайғамбарымыздың шатырының алдында пайғамбарымызды жаңағыдай қарауылдайтын сахабалардың бірі болатын. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам 63 жасында дүниеден өткеннен кейін Әбу Бәкір халифа болады, одан кейін Умар халифа болады, Осман халифа болады, радиаллаху анху, одан кейін Әли халифа болады, одан кейін Мағауия халифа болады. Абу Айюб Аль-Ансари осы халифалардың барлығына пайғамбарға қалай қызмет қылған болса, өзге халифаларға да дәл сондай құрмет көрсетеді. Солар пайғамбарымызды қарауылдаған сияқты басқа да сахабаларды жаңағыдай қарауылдайды. Тіпті жаңағы Омар радиаллаху анхудың кезінде Палестина, Иордания, жаңағы Парсы еліне жасалған жорықтарда да осы Абу Айюб Ансари халифаның қасынан бір елі қалмай, соларды қорғап, соларға қорған болып, қолдау көрсетіп жүреді. Язид деген сахабаның кезінде, Язид деген халифаның кезінде мынандай бір оқиға болады. Уже Язид деген халифаның кезінде мұсылмандардың әбден көркейген, дамыған кезі, жан-жағындағы мемлекеттердің бәрі ислам дінін қабылдаған кезі, осы мұсылмандардың әскери, экономикалық жағдай түзелген кезде Язид мынандай бір жарлық қабылдайды. Пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи уассалам мынандай бір хадисі бар. Констант Византия, Шығыс Рим империясындағы Византиядағы астанасы Константинополь міндетті түрде қақпасы исламға айқара ашылады.
осы Константинополь қаласының қақпасын исламға айқара ашқан жауынгер қандай мықты қолбасшы, және оны осыған атсалысқан әскер қандай мықты әскер деген хадисі бойынша біз Константинополь қаласына жорық жасаймыз дейді. Сол жаққа барып ислам дінінің, Константинопольдің қақпаларының ислам дініне айқара ашылуына себепкер боламыз деп Язид өзінің әскерін жаңағыдай жинайды. Сөйтіп жорыққа аттанып қамдық жасай бастаған кезде, ол кезде қателеспесем Абу Аюб Ансари уже қартайған 70 жасар сахаба екен дейді. Язидтің осындай сүйеншісін пайғамбарымыздың хадисіне құрылған үлкен бір жоба бастаған естіген Абу Аюб Ансари өзінің үйінде тыпыршып отыра алмайды. Сөйтіп немерелерімен, шөберелерінің, жаңағыдай балаларының тоқтатуына қарамастан, мен де осы соғысқа қатысам, мен де осы әскердің құрамында болам. Өлсем орным осы Константинополь болсын. Константинопольді ала алмасақ та мен осы соғысқа қатысуым керек деген жаңағыдай нәрсе айтады. Сөйтіп немерелері, балалары бұл Абу Аюб Ансариға жаңағыдай қой дейді, енді сенің әлі қуатың кетті, күшің жоқ, бұндай соғысқа қатысуға сен жарамайсың, тоқтат бұныңды деп жаңағы өзінің аталарына Абу Аюб Ансариға қанша айтқанмен Абу Аюб Ансари жаңағыдай нетпейді, келіспейді. Кейбір деректерде, тарихи деректерде осы Абу Аюб Ансаридің жаңағы немерелеріне өтініш жасап, тіпті немерелері түйеге дейді, кейбір деректерде атқа дейді, жаңағыдай түйеге мінгізіп, атқа мінгізіп, жаңағы омыртқасына, арқасына былайынан бір ағаш байлап қойып, сол ағашта осылай жауынгерлердің алдында еңсесін тік көтеріп отырсын, жаңағыдай өзі шал болған кісі ғой, уже қартайған. Бұлай еңсесі төмен қылып отырса, Язид деген халифа көріп, сен соғысқа жарамайсың деп қайтарып жіберер деген секілді қорқынышпен артына жақсылап бір ағаш қойып, сол ағашқа өзін байлап, еңсесін тік көтеріп, жаңағы Константинопольге аттанайын деп отырған әскердің қасына барады осылай Абу Аюб Ансари. Сол кезде мұсылмандар қатты күледі. Абу Аюб Ансариге қарап қатты күледі. Сен деген қартайған шал емессің бе? Сенің қазір соғысатын әлің жоқ. Оның үстіне Құранда Бақара сүресінің 195 аятында өз-өздеріңді қатерге тікпеңдер, өз-өздеріңді өлімге жетелемеңдер деген аят бар. Сен бұл осы аятқа қарама-қарсы әрекет жасап отырсың. Өзіңді қартайсаң да соғысқа бас тігіп, ажалға өзіңді айдап салу арқылы осы аятқа қарсы шығып отырсың деген сияқты нәрсені айтады. Сол кезде Абу Аюб Ансари миығынан күліп тұрып, жаңағы мұсылмандарға былай деп жауап береді. Ей мұсылмандар, сендер бұл аятты маған түсті деп ойламаңдар. Бұл аят басқа нәрсеге түскен дейді. Кезінде, мен жас кезінде пайғамбарымыз барлығымызды соғысқа шақырған кезде, дәл сол пайғамбарымыздың бір соғысы болайын деп жатқан кезде, жорыққа аттанайын деп жатқан кезде, мәдиналық құрмалардың нағыз тамылжып, өсіп, балғын болып тұрған жаңағыдай егін жинайтын кезіне сәйкес келіп қалғандықтан, көп жаңадан мұсылман болған сахабалардың көбісі пайғамбардың осы жорыққа шақыруына бара алмай қалып, жаңағы соғысқа қатысқанша осы құрма бағын жинаумен айналысамыз деп қашқанда мұсылмандар болған. Сол кезде Алла тағала осы Бақара сүресінің 195 аятын жіберген. Бұл аяттың негізгі мағынасы мынандай: ей мұсылмандар, пайғамбарымыздың айтқанын қылмай, өздерінің нәпсілерінің жетегіне кетіп қалу арқылы жаңағы өздеріңді өлімге тікпеңдер, қатерге тікпеңдер деген аят. Бұл жерде мен пайғамбардың айтқанына қарсы шығып тұрған жоқпын. Қайта пайғамбардың хадисіне амал етейін деп тұрмын деп қояр да қоймай Язид халифаға өтініш айтып, осы Константинополь қаласына аттанады. Жасы ол кезде 70-тен асқан үлкен қария екен дейді. Енді 70-тен асқан адамның соғысқа қатысып, қатыспау жайлы да неше түрлі нәрселер айтуға да болады. Басыңа күн туса, үлкен жаңағыдай нәрселерде 70-ке келсе де, біздің жаңағыдай сахабаларда, біздің ата-бабаларымыз да үйінде мен қартайдым, мен қария болдым, менің әлі қуатым жоқ деп жаңағыдай жатқан кездері жоқ. Мысалға біздің Жанқожа батыр Сыр өңірінде
жаңа ұлт азаттық көтеріліске қатысқан. Жанқожа батырымыздың өзі жаңағы Хиуа орыс басқыншылықтарына қарсы жаңа қол жинап соғысқа аттанған кезде Жанқожа батырдың да жасы 70-те еді дейді. 70-ке келсе де Жанқожа батыр қол бастаған, жаңа ел бастаған, неше түрлі ерлігімен тарихта аты қалған кісі болатын. Сондықтан 70 жаста бір адамның соғысқа, жорыққа аттануы ол қатты да бір таңғалатын нәрсе емес. Ол біздің қазіргі кезде таңғалатын нәрсе болуы мүмкін. 30-ға келгенде әлі ауқатымыздың азайып, 40-қа келгенде өзімізді жаңағыдай кәрі сезінетін, қазіргі осындай кездері ол 70-ке келу үлкен бір жасқа келу болып есептелетін шығар. Ал бұрынғы кездері 70-ке келген қатты бірде немес жаңағыдай. Сондықтан Абу Аюб Әл-Ансари деген сахаба 70-ке келсе де өзінің артынан ерген жас мұсылмандарға үлгі болайын деп осы Константинопольге жорыққа аттанады. Бірақ өкінішке орай Язид халифалығының тұсында осы Абу Аюб Әл-Ансари қатысқан жорықта мұсылмандар Константинопольді өздеріне қарата алмайды. Неше қиян-кесті шайқастар болады, неше түрлі жорықтар, неше түрлі жаңағыдай соғыстар орын алады. Қаланың маңайына қанша рет барады, бірақ бұл жолы ала алмайды. Бірақ Язид кері қайтып, кейін қайта айналып келуді тапсырады өзінің жауынгерлеріне, әскеріне, сөйтіп кейін қарай қайтады. Бірақ өкінішке орай осы Константинопольдің алынуы үшін болған соғыста Абу Аюб Әл-Ансари деген сахабамыз осы соғыста шейіт болады, қайтыс болады. Бірақ шейіт боларының алдында Абу Аюб Әл-Ансари мұсылмандарға мынандай бір өсиет қалдырып кетеді. Ей достарым дейді, егер мына Константинопольді ала алмасақ та, алсақ та, егер мен осы соғыста шейіт болып кетіп жатсам, менің мәйітімді, менің мүрдемді жаңа Мәдина қаласына апаруға әуре болмаңдар, осы Константинопольдің қақпаларының түбіне жеріліп кетіңдер. Кейіннен менің артымнан міндетті түрде осы пайғамбарымыздың хадисін жүзеге асыруға міндетті түрде сахабалар, мұсылмандар келеді. Мен өзімнен кейінгі мұсылмандардың аттарының дүбірін естіп жатайын, мені Константинопольдің қақпасының түбіне жеріліп кетіңдер дейді. Осы Абу Аюб Әл-Ансари секілді абыз қарияның өсиеті бойынша достары, өзінің жаңағы іні бауырларының бәрі сахабалар жиналып осы Константинопольдің түбіне Абу Аюб Әл-Ансариді жеріліп кетеді. Өйстіп жерлеп болып кетіп баратқан кезде Константинопольдің әскерлері, Константинопольдің жауынгерлері қатты күледі жаңа мұсылмандарға. Былай деп айтады енді олар: ей мұсылмандар дейді, сендер бастарың енді дұрыс жасамайды екен дейді. Өздеріңнің ардақ тұтқан қария араларындағы абыз сахабаларыңды біздің жерімізге көміп бара жатсыңдар. Біз қазір сендер кеткеннен кейін мына Абу Аюб Әл-Ансаридің қабірін, мүрдесін қазып аламыз, мұрнын кесеміз, денесінде неше түрлі жаңағыдай мазақ қылып, денесін кескілеп, біз Константинопольдің көшелеріне іліп қоямыз. Осындай қорлық көрсетеміз сендердің сахабаларыңа. Сендер неге біздің Константинопольдің түбіне жерлеп бар жатсыңдар дейді. Сөйтіп мазақ қылады. Сол кезде Язид халифа өзінің әскерлеріне бұйрық шығарып, және Константинопольдің жаңағыдай әскер басына хат жазып былай деп айтады: егер мына Абу Аюб Әл-Ансариді біз сендердің жерлеріңе көміп бар жатырық, егер де осы Абу Аюб Әл-Ансари сынды біздің абыз сахабамызға қабіріне тиісетін болсаңдар, біз қайта-қайта айналып келіп сендердің Константинопольдеріңе қайта-қайта мазасын алып, сендерге қайта-қайта шабуыл жасап, үшін бірнеше сендердің әбден мазаларыңды аламыз деген сияқты қорқытып Язид хат жазады. Сөйтіп өзінің әскеріне бұйрық береді. Сөйтіп әскері Абу Аюб Әл-Ансаридің басына кезекке тұрып, жаңағыдай 10 шақты адамнан кезек-кезек осы Абу Аюб Әл-Ансаридің қабірін күзететін болады. Бірнеше жылға дейін осы Абу Аюб Әл-Ансаридің қабірін жаңағыдай мұсылмандар күзетіп, мұсылман жауынгерлері күзететін болған. Енді мен жаңағы басында айтып кеткен нәрсеме қайтадан айналып келейік. Жаңа әңгімеміздің басында былай деп айттық қой:
пайғамбарымыз үйінде отырған кезде үйінің сыртында Абу Аюб Ансари күзетіп отырды дедік қой, күзетіп отырды. Сол кезде пайғамбарымыз дұға қылды деп айтқан жоқпыз ба? Я Алла тағала Абу Аюб Ансаридің басына қиын күндер келген кезде сен де оны қамқорлығыңа ал деп. Абу Аюб Ансари мені қалай қорғаса, сен де солай қорға деп дұға қылды деп. Пайғамбарымыздың осы дұғасы жылдар өткеннен кейін осы кезде қабыл болады. Абу Аюб Ансари қайтыс болса да, кезінде Абу Аюб Ансари өзі пайғамбарымыздың үйінің алдын қалай қарауылдаса, мұсылмандар да Абу Аюб Ансаридің қабірін солай қарауылдайды. Бұлайша айтқанда, Алла тағала өзінің сүйікті пайғамбарына жақсылық жасаған адамды жақсылығын ешқашан ұмытпайды. Осы өмірде жақсылық жасаса, осы өмірде береді, және тіпті пайғамбарымызға көмектескен бір адамды Алла тағала қатты жақсы көрген соншалықты, ол өлсе де мұсылмандарға қабірін күзеттіріп қояды деген нәрсені айтады біздің ғалымдар. Сөйтіп бірнеше ғасырға дейін осы күзет айырылмайды Абу Аюб Ансаридің басынан. Күнде осы Абу Аюб Ансаридің басында күзетте тұратын болады. Бірақ кейін Константинополь мұсылмандардың қолдарына өтеді. Бұл жаңағы Абу Аюб Ансаридің қабірі және неше түрлі сахабалардың қабірі сәл шетте қалып кетеді. Константинополь қаласы енді үлкейеді ғой. Сөйтіп 16-15 ғасырда Мехмед Фатих сұлтан, Османлылардың ұлы патшаларының бірі, осы Константинопольді алған кезде ең бірінші бұйрығы өзінің Ақ Шамсаддин деген ұстазына берген ең бірінші жарлығы, осы қалада Абу Аюб Ансари деген сахаба жатуы, осының қабірі бар, соның қабірін маған міндетті түрде тауып беріңіз деп бұйрық шығарады. Сөйтіп Ақ Шамсаддин қасына үлкен білімді, осы Константинополь қаласының картасын жақсы білетін бірнеше адамды ертіп, қаланың маңынан осы Абу Аюб Ансаридің қабірін іздеуге кіріседі. Сол кезде бір жерге барып іздейді, таба алмайды, бір жерге барып іздейді, таба алмайды. Соңында Ақ Шамсаддин, әбден амалы құрыған Ақ Шамсаддин деген кісі бір жерге барып жатып жылайды жаңағыдай. Сол кезде Мехмед Фатих сұлтанның қасындағы кісілер Ақ Шамсаддиннің жылап жатқанына қарап күледі. Не үшін күледі? Сен мына патшаның, Мехмед Фатих сұлтан деген патшаның бұйрығын, тапсырмасын орындай алмағандықтан қайғырып жылап жатсың ба деп күледі. Сол кезде Ақ Шамсаддин айтады, жоқ, мен Мехмед Фатих сұлтанның тапсырмасын орындай қалмағаным үшін жылап жатқаным жоқ. Мен Абу Аюб Ансаридің қабірін тапқандықтан қуанып жылап жатырмын деп, міне осының қабірі деп, Абу Аюб Ансаридің қабірін жаңағыдай тауып алады. Сөйтіп басына Мехмед Фатих сұлтан үлкен мешіт тұрғызып, үлкен мавзолей, біздің Яссауи бабамыздың басындағыдай үлкен мавзолей тұрғызып, жаңағыдай құрметтеп, осы Стамбул қаласының ең көрікті жерлерінің біріне айналдырады. Мен Стамбул қаласына 2013 жылы өмірімде бірінші рет бардым. Ең бірінші барған кезде барлығы бізге Абу Аюб Ансаридің қабіріне алып барайық деп айтты бізді. Сол кезде барып 2013 жылы осы Абу Аюб Ансаридің қабірінің басына барған кезде таң тамаша болдым. Біз таң намазының уақытында барған тұғымыз. Таң намазының уақытында барғанның өзінде бір жұма намазына барғандай әсер аласыз. Жаңағы Абу Аюб Ансаридің жаңағыда қабірінің басына барған кезде. Қарасаңыз, неше түрлі жан-жақтан келген мұсылман туристер, Стамбулдық өздерінің халқы, былайша айтқанда қазіргі күнге дейін, дәл қазірдің өзінде де 24 сағат бойы Абу Аюб Ансаридің қабірі мен мешітінің айналасынан мұсылмандар ешқашан кетпейді. Азаймайды ол жерден. Неге? Кезінде пайғамбарымыздың жасаған дұғасы бар. Я Алла тағала мені күзеткен сияқты Абу Аюб Ансариді да өзің күзет деген Алла тағала жасаған дұғасымен қияметке дейін осы жерде мұсылмандар Абу Аюб Ансаридің қабірінің айналасынан шықпайды. Пайғамбарымызға жақсылық жасағанның дүниедегі пайдасы осындай, ал ақыретте қандай пайдасы бар, оны өздеріңіз ойлай беріңіздер. Енді бұл жерден қандай дәріс алуға болады десеңіздер, айтайын. Бұл жерде мынандай бір нәрсе бар. Кімде кім пайғамбарымызға көмектесетін болса,
онда Алла тағаланың міндетті түрде Алла тағаладан бір сый алады. Енді қазір пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам қасымызда жоқ десеңіздер, пайғамбарымыздың сүннеті бар, пайғамбарымыздың адамдармен араласқандағы көркем өнегеге толы іс-әрекеттері біздің кітаптарымызда жазылды. Осыны орындау арқылы сіз пайғамбарымыздың жаңағыдай өмірін жандандырған болып есептелесіз. Жалпы Абу Аюб Ансариге байланысты тағы бір дерек айтайын, сонымен бүгінгі эфирімізді аяқтаймыз. Өзі түркі халықтарында мынандай бір салт бар. Көбінесе сұлтан деген атақ түріктерде үлкен еңбегі сіңген жауынгер қолбасшыларға ғана беріледі. Мысалға Бейбарыс сұлтан, Сүлеймен сұлтан, жаңағы Мехмед Фатих сұлтан деген сияқты. Сұлтан деген көбінесе ел басқарған, әскер бастаған адамдарға беріледі. Бірақ түркілердің тарихында бір ғана адам бар, ешқандай қолбасшы болмаған, ешқандай елді басқармаса да сұлтан деген атаққа ие болған. Ол кісі осы Абу Аюб әл-Ансари деген сахаба. Ешқандай елді басқармаса да түркі халқы ол кісіні сұлтан деген атақ берген. Қазір Стамбулға барсаңыз, Абу Аюб әл-Ансари деп айтсаңыз ешкім түсінбеуі мүмкін. Сұлтан Аюб деп айтсаңыз бәрі түсінеді. Абу Аюб әл-Ансари деп атамайды түркі халқы, Сұлтан Аюб деп. Бірінші сұлтан деген атты қосып атайды. Сондықтан Алла тағала Абу Аюб әл-Ансари деген сахабаны осындай құрметке бөлеген. Сөзім соңын ғалымдарымыздың мынандай бір сөзімен аяқтайын. Ғалымдарымыз айтады, пайғамбарымыздың миссиясы, жалпы пайғамбарымыздың сүннеті, пайғамбарымыздың жаңағыдай миссиясы екі түрлі жағдайда өледі дейді. Екі түрлі жағдайда. Біріншісі, пайғамбар екі түрлі жағдайда өледі дедік қой. Пайғамбар бірінші өзінің жаңағы физикалық, биологиялық денесінен рухының шығуы арқылы өледі дейді. Ал екінші өлімі дейді пайғамбарлардың алып келген сүннетін ешкім орындамай қойса, алып келген миссиясын ешкім қияметке дейін жалғастырмай қойса, онда ол пайғамбардың миссиясының өлгені болып есептеледі дейді. Сондықтан кімде-кім пайғамбарымызды шынайы өмірде өлтіргісі келмесе, пайғамбарымыздың сүннетін өлтіргісі келмесе, пайғамбарымыздың қияметке дейін жалғасатын миссиясын өзінің өмірінде өлтіргісі келмесе, онда сахабалардың пайғамбарымыздың өмірін оқуға атсалыссын және осы өмірінен алған ғибратты оқиғаларды өзінің өмірінде жүзеге асыруға тырыссын дейді. Құрметті көрермендер, бүгінгі біздің эфиріміз соңына жетті. Қате кемшіліктерім болса айып етпеңіздер. Карантинде отырғасын үй жағдайында осындай тікелей эфирге шығуға тура келді. Тағы да кездескенше аман сау болыңыздар. Сұрақтарыңыз болса жекеге жазсаңыздар болады. Менің есімім Роман Бұрхаш. Бүгінгі тақырыбымыз Абу Аюб Ансаридің өмірбаяны жайлы болған. Біздің эфиріміз 24 сағат бойы сақталады. Және де Меже ТВ Меже деген YouTube арнасында осының аудио нұсқасын салатын боламыз. Сол жерден де уақытыңыз болғанда тағы да асықпай тыңдап алсаңыздар болады. Назар салып тыңдағандарыңыз үшін барлықтарыңызға рахмет. Алла разы болсын. Ораза қабыл болсын. Рамазан айы берекелі, мағыналы өтуін нәсіп етсін. Сау болыңыздар.